Илим ұйымның исламға еш қатысы жоқ, себебі ислам діні тек тыныштық пен достықты уағыздаушы. Бұл туралы Астанада өтіп жатқан әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 5-ші съезіне қатысушы Ресей мүфтилер кеңесінің төрағасы Равиль Гайнутдин мәліметті. Ол ислам мемлекеті деген атауды жамылған террорлық топпен күресті күшейту керектігін жеткізді. Ислам лаңкестікті насихаттамайды, қалалар мен елді мекендерді және тарихи мәдени ескерткіштерді бұзуды талап етпейді, деді Равиль Гайнутдин. Сондай-ақ шейх 80-нен астам түрлі дін басшылары жиналған съездің маңыздылығына тоқталып, елеулі шара үшін елбасына алғысын айтты. Ислам лаңкестік мемлекет бұл мүмкін емес. Ислам бейбітшілік діні. Бүгінде бұл жайында дүниежүзілік ислам лигасы мен әлемнің 57 мемлекетін біріктіріп отырған ислам ынтымақтастық ұйымы бас хатшылығы да мәлімдеген еді.